Атыраулықтар тасқын судың алдын алуға қатысқан әскерилер мен төтенше жағдайлар қызметкерлерін салтанатты түрде шығарып салды. Жиынға төтенше жағдайлар министрі Шыңғыс Әрінов қатысып алғыс айтты. Қорғаныс және төтенше жағдайлар министрлігі Маңғыстау, Ақтөбе, Түркістан, Алматы, Қызылорда облысы және Шымкент қаласынан барған қызметкерлер екі ай бойы кезекшілікте тұрып бүгітті нығайтуға атсалысты. Екі ай ішінде күн-түн демей дамбалар салып, оны нығайтып жұмыс істедік. Баршамыздың тілегіміз осы Атырау қаласы су тасқынынан аман қалса екен деген тілек.